Жаңа жылға бір апта қалды, ал уақыт болса өтпей жатыр, тоқтап қалғандай. Сыйлықтар алғым келеді. Қызық, Аяз ата осы жылы сұрамызды берер ме екен? Маған ол жылда сұрағамды берді, қуыршақ алдым, оған үйшік алдым, сосын пони. Бұл әзірге Аяз ата үшін қиын емес, ал мен алдыңғы жылы планшет сұрадым. Планшеттің орнына басқа планшет алдым. Мына планшет емес пе? Өзгешілігі жой ешқандай. Мен жүретін самокат сұрадым. Кәдімгі самокат сыйлады. Аяз атада бәріне бірдей қымбат сыйлықтар ала беретін ақша жоқ. Сен не, шынымен ойлайсың ба? Осы сыйлықтардың барлығын Аяз ата алып береді деп. Қалай сонда? Аяз ата болмаса енді кім? Енді ата-аналарымыз сыйлықтар сатып алып, Аяз ата бізге беруін сұрайды. Сосын Аяз ата бізге сыйлайды. Неге ол жолмен беріледі? Енді өзің ойланшы, бұрын балалар Аяз атадан қолдан жасалған сыйлықтар сұраған. Аяз ата оны өзі дайындап сыйлаған, ал қазір ше? Соны айтам, қазір телефон, компьютер, самокат, планшет сияқтылар. Аяз ата неге заводтармен келісім шартқа отырмайды? Бұл балаларға сыйлықтар ғой. Ой, ақылдысың ғой. Сен өскенде бизнесмен боласың. 10 жастағы бала сияқты ойламайсың. Сен осыны Аяз атадан сұра. Ол саған барлық сұрақтарына жақсылап жауап береді. Мен одан өткен жылда сұраған болатым, неге оны әйелі жоқ, балалары жоқ деп. Жақсылап тергеп алғансың ғой. Қызық, ол не жауап берді? Ештеңе, ол шаршап тұрмын, тамақ ішіп алайын, сосын айтамын деген. Кейіннен ол ұмытып кетті. Қайтадан сұрауға ұят болар деп сұрамадым. Жақсы, ал сен Аяз атадан не сұрадың? Күшік. Анамыз таңғалатын болды. Енді сендер ата-аналарымыз алып береді деп отырсыңдар ғой. Демек олар маған күшікті шынымен де алып бермейді. Анамыз айтқандай басқа күшікті тек үйдегі ит кеткенде ғана аламыз деген. Ой, енді сен босқа көңіл күйінді түсірме. Сен сенуің керек. Сонда саған Аяз ата сұрағанда алып келеді. Қызық, осы ересек адамдардың өздерінің бай Аяз аталар бар ма екен? Ол адамдардың машина, үй қайдан бар екен? Осы жылы Аяздың киімін басқа жерден қарау керек. Және олар бұрынғыға ұқсас болу керек. Менің ойымша олар Аязданың сен екенін біледі. Олар өсті ғой. Қазіргі балдар ақылда. Мүмкін сен дұрыс айтасың. Бірақ мен көк түсті кигім келмейді, өзімнің қызыл костюмімді үйреніп қалдым. Балалар келіп қалуы мүмкін. Мен бір нәрсе айтуым керек. Мен ата-аналарымыздың әңгімелерін естідім. Енді, айтшы, бізге де қызық болып тұр. Мен сенің дауысына байқап тұрмын бізге ұнамайтынын. Аяз ата ол біздің әкеміз. Сенесіңдер ме? Айналамыздағы бәрі өтірік. Білген екенсің ғой. Өкінішті, біз бәрін басынан білген болатынбыз. Біз саған айтпадық. Алмагүл, сен оның көңіл күйін түсіре бермеші. Сен де кезінде ренжіген болатынсың әкеміздің Аяз ата екенін білгенде. Мен 3 жылдан бері білем Аяз атаның шын емес екендігін. Ал мен 2 жылдан бері білем, әкеміз ақыласа тағып қалғам. Мен баяғыдан бері білем Аяз атаның өмірде шынайы еместігін. Ал мен әркез сендім. Салтанат, үйге кеттік пе? Әлде балалармен ойнай тұрасың ба? Жоқ, мен үйге барам. Мен ойнауға көңіл күйім жоқ. Салтанат, көңіл күйіңді түсірмеші, бәрібір есетін кез келді. Бұл соны емес, үлкендердің де сенетіні болады. Ал сен не нәрсеге сенесің? Өзге ғаламшарлықтарға, Марста өмір барына, уақыттар арасында жүруге болатынына сенемін. Сонымен есейдім деп қоясың. Қойыңдаршы, болдық. Кім неге сенсе де бәрібір емес, тек ертеде болса болды ғой. Шынымен де рас айтасың, сенікі дұрыс. Не, өзге ғаламшарлықтар сенген бе? Әрине, оның дұрыс. Бұл мүлде мүмкін емес. Ғалымдарға сену керек. Өзге ғаламшарлықтармен Аязда дәлелденбеген. Жоқ, Дана айтқандай. Мен солай санаймын, және Аяз атаның жоқтығы әр жыл сайын жаңа жылды күтуіме кедергі келтірмейді. Не болды? Көңіл күй қалай? Менің көңіл күйім жақсы. Міне дұрыс болды. Сен сыныптастан ақымақ емес екенін сен айтқандай, олар да ересек адамдардай ой айтады.
Сені ешқашан ешкім мерекелік көңіл күйінді алып кете алмайды, бастысы осы көңіл күймен жаңа жылды кешті қарсы алғанын. Сондықтан да үлкендер де жаңа жылды күтеді ма? Ал жандарым, мен есіктің алдына шығып Аяз атаны шанасынан түсіріп алып күтіп алайын. Ал сендер Аяз ата келгенде жақсылап күтіп алыңдар, жақсы ғой? Аха, Жандарым сол. киініп келуге кетті. Тыныш, естіп қалады, көңіліңді көтер. Абы сеніктен жастан кеттік ау деймін. Сенбей тұрмын, осының барлығы мен үшін екен. Ол барлығымыз үшін. Үлкендерде жаңа жылдық кереметке сенеді. Әркім өзінше күтеді, олар үлкендерше. Көрдің ба, барлығы сен үшін тырысып жатыр Аяз атаны шынайы көрсетуге. Ой, онда мен ештеңе білмегенде түр жасайын, мереке болсын. Мен бәрібір есегенде білетін едім, Аяз ата ол біздің әкеміз екен. Бұл менің көңілімді түсірмеді, керісінше мен қуанып қалдым. Біздің қыздарымыз ақылды болып бой жетіпті. Ақылдыларым сол. Маған бір уақытта сенің әкең де Аяз ата да болған ұнайды. Енді оны жасыратын ештеңе жоқ сияқты. Сен Алмагүл екеумізді таң қалдырдың. Біз сен жылап қояды ма деп қорқып едік, а сен жоқ. Соны айтам, мен өзімнің бірінші білгенде кезімді есіме түсірсем ұяламын. Әке,